Бүгін мәнерлеп сырғанаушы Денис Теннің өмірден өткеніне 6 жыл. Ол Олимпиада ойындары және әлем чемпионатында жүлдегер атанып, ел спортын өрге сүйреп, Қазақстанда әлемге танытты. Денис Тен алғаш рет 2013 жылғы әлем чемпионатында күміс медальға ие болды. Одан кейін 2014 жылғы қысқа Олимпиадада қолаған жығалады. Ол қазақ жастарының мәнерлеп сырғанауға деген ықыласын ашып, үлгі болды. Жастайынан жалындап жанған спортшы 25 жасында кісі қолынан қаза тапты. Алматыда 2019 жылы мәнерлеп сырғанаушының құрметіне ескерткіш орнатылған еді. Қала тұрғындары спортшыны әрдайым еске алып, ескерткішіне гүл қойып тұрады. Денис был лучшим фигуристом Казахстана. Денис Тен еліміздің ең үздік мәнерлеп сырғанаушысы. Оны Қазақстаннан бөлек бүкіл әлем таниды. Біздің балаларымыз бен немерелеріміз мәнерлеп сырғанауда Денис Тен үлгі алады. Я был на его ледовом шоу. Мен Денис Теннің мұзды шоуында болғанмын. Шығармашылығын жоғары бағалаймын. Ол біздің жүрегімізде мәңгі сақталады. Денис Тен 2018 жылы 25 жасында көлік айнасын ұрлағандардың қолынан бақилық болды. Қылмыскерлер Нұралы Қиясов пен Арман Құдайберген 18 жылға сотталған болатын.